түймедейді түйедей қылма. Адам тізе бүгіп өседі. Осы тұста бұл айтылғандардың кешірумен, кеңшілік қасиеттерімен қандай байланысы бар дерсің? Біз адамның өзіне немесе өзгелерге, өмірдегі жағдайларға кешіріммен, кеңшілікпен қарауды тек іште кертартпа сезімдер, жан айқай пайда болған кезде ғана көрсетпей тұрамыз. Ал кертартпа сезімнің бәрінен арылып, келеңсіздіктерден сауыққан соң кешіру мен кеңшілікке әл қуатымыз пайда болады. Кешіру мен кеңшілік арқылы жүрегіңді жуып шайып, ондағы қаңыраған жан әлеміңді қалыпқа келтіресің. Бұл дұрыс, берік қағида. Егер өміріңді осы қағидаға сай құрсаң, онда сенің тұлғаң берік болма. Ал тұлғаңды жағымсыз сезімдерге, рухани ретсіздік, жүйесіздікке толы әрекеттерге сай түзесең, онда сенің тұлғаң бос болып, қай кезде де құлдырай салуға әзір тұрасың. Бар екенін мойындамаған, оның барына сенгің келмеген нәрсеңді өзгерту мүмкін емес. Сезімдік жан айқай, күйгелектік деген ұлғайтып көрсетуге тұрмайтын жайтқа әсіре қарсылық танытуың. Яғни, бүйректен сирақ шығаруың. Ал түймедейді түйедей етіп сезімге берілмеуі, бұл адамдардың аз бөлігі ғана түсінетін нағыз өнер. Сол үшін сезімдеріңді, өткен әрекеттеріңді ой елегінен өткізіп, басыңнан өткен жағдайларда ұстамсыздыққа, күйгелектікке бой алдырдың ба, жоқ па соған қара. Парасатты адамдар, егер өмірдегі түрлі жайттардың ауқымды етіп көрсетілуі, түбінде, дау-дамайға, бүлікке әкеп соғарын сезсе, болған жайтты ішке бүгіп, оларды болмашы оқиға етіп көрсету өнерін меңгерген нағыз шебер жандар. Сол сияқты олар ел назарынан тыс қалған қажетті мәселелердің маңыздылығын көрсетеді. Ал мұндай маңызды оқиғаларды, мәселелерді елге білдіру, түбінде, жақсылыққа, оң нәтижеге жеткізеді. Яғни, соңы оң нәтижемен аяқталатын істі ел игілігі үшін маңызды етіп көрсету, және соңы бүлікке ұласар істі ел игілігі үшін түймедей ету. Бұл тәсіл өмірде болған жағдайға қарай қолданылады. Жағдайдың ауқымын дұрыс бағалап, әсірелеусіз сол тоқтамға келу мақсатында қолданылады. Күйгелек, мазасыз адамдардың бойындағы сипаты, тіпті сөздерінен де көрінеді. Ондай адамдар саған қандай да бір оқиғаны жеткізген кезде, оны тым әсірелеп, тіпті әсірешілдігі сезімінен, жай күйінен анық байқалады. Мәселен, ондай жандар пәленшенің бір сөзі көңіліме қаяу түсірді деген сөзбен шектелмей, тіпті пәленше мені өлтірді деп жеткізеді. Алайда сөздерінің басым бөлігі жағдайды ушыққандай етіп көрсетуі түбінде өтірік болып жатады. Болған жағдайды шешілмейтіндей, ауыр қылып суреттейді. Күйгелек, суетливый, беспокойный, адамның белгісі ойының шашыраңқылығынан байқалады. Яғни, ашулануына немесе қайғыруына не түрткі болғанын нақты білмейді. Өмірінде өткен жайттарды қазбалап, сосын шешімі табылмаған негізгі мәселені білмей әуреге түседі. Шығар шешімді іздеп дал болады. Сондай-ақ күйгелектігі көтеріңкі даусынан, дауыс ырғағынан байқалады. Ойының, сезімінің, мақсаттарының шашыраңқы болуынан білінеді. Сезімге бой алдыратын күйгелек адам өзінің бағытын айқындай алмай, өмірін дұрыс басқармайды. Өмірінде басқаруына берілген екі құралды, яғни сезімі мен ой санасын ұтымды пайдалана алмайды. Өмірде болған түрлі жайттарға күйгелектік, мазасыздық танытасың ба, жоқ па өзіңді тексер. Әр нәрсенің байыбына барып терең ой жүгіртуді, деміңді терең алуды, яғни сезіміңді орнымен тежей білуді үйрен. Алған әсерлеріңді, сезімдеріңді параққа түсір. Сезім әсерлерін іште сақтамау. Ақылды адам ақымақтықтарды тез кешіреді. Адам күнде ризалық, ашулану, жақсы көру, жек көру, қорқу сияқты түрлі сезімдерді, әсерлерді басынан кешіреді. Оның ішінде шығаруды қажет ететін көп сезім, әсер бар. Әсерлерді шығару тек жағымсыз сезімдермен байланысты емес. Тіпті жағымды әсерлермен де байланысты. Жағымды сезімдерді де шығара білуің керек. Әсерлерді ішке бүге беру қуатыңды тежеп, іштей қыса береді. Кешіру іштегі жиналған жағымсыз әсерлерді шығарып тастауды қажет етеді. Артық әсерлер адам бойына жинала береді. Жалғыз кешірумен оны кетіре алмайсың. Келеңсіздіктерді ойыңнан, сезіміңнен алыстатып, ішті босату керек. Сол үшін өзімізге, өзгелерге немесе өмірдегі жайттарға қатысты пайда болған жағымсыз сезімдерден құтылмасақ, бұл арқылы біз жағымсыз сезімдерге үйме-жүйме қоқыс сияқты ішімізде жиналуына жол береміз. Қоршаған ортаңды тазартуға құлықты болғаныңдай, ішкі әлеміңді де қатыгездіктің ластығынан, жағымсыз жайттарды ойға ала беруден тазарт. Ондай жағымсыз сезімдерді ішімізге жинай беретін болсақ,
бізді сабамыздан шығаруға, біреудің айтқан бір сөзіне, немесе білдірген көзқарасына, немесе жүгі жеңіл өткінші оқиғаға бола уайымға түсіп, ашуға булығуымызға жол ашамыз. Сол үшін біз жағымсыз сезімдеріміздің қай жақтан соғарын, олардың тудыратын себептерін білуіміз керек. Жағымсыз сезімдер сүрінгенде, іс-әрекеттеріміз нәтиже бермегенде, немесе бұрыс әрекеттерге бой алдырып, өзімізді жазғырғанда оянады. Мұндай сезімдер адам бір орында тоқырап өспей, өз тұлғасына лайық баға бермей, не өзін есепке алмаған кезде, өзіміз бен өзгелер туралы бұрыс сенім қалыптасқанда пайда болады. Бәлкім жағымсыз сезімдер өзгелердің саған деген қарым-қатынасынан немесе белгілі бір оқиғалардың себебімен басталып, сезбесең де саған біртіндеп әсер етуі мүмкін. Тіпті ойларың мен өткен өміріңдегі жайттардың әсерінен де шығуы мүмкін. Аталмыш жағымсыз сезімдер қалай пайда болса да, маңызды бір ақиқатты білгенің жөн. Яғни, өміріңнің жауапкершілігін өзің көтеруің керек. Өмірде қандай жағдай орын алса да, сен ынсаптылыққа бейімделіп жетіле түсесің. Сол кезде жеке бас тіршілігіңмен қатар үлкен жауапкершіліктерді де көтере аласың. Біз айтқан маңызды ақиқат, яғни өміріңнің жауапкершілігін өзің көтеру ақиқаты, нәпсі тарапынан өте үлкен қарсылыққа тап болады. Өйткені адам баласы табиғатынан сәтсіздігін біреуден немесе бір нәрседен көруге үйір. Өміріңнің жауапкершілігін өзің көтеруің, тізгінді өз қолыңа алып, басқарып, оны дұрыс жаққа бағыттауыңды білдіреді. Нағыз күш өміріңді өзің басқарып, өзгенің я нәпсіңнің жетегінде кетпеуің. Нағыз әлсіздік өзгенің нәпсіңнің жетегінде кетіп, өз өміріңді басқара алмауың. Кешірімді болуға тырысу арқылы, ал білім алу арқылы келетінін үнемі есіңде ұста. Егер ниетің өзіңмен өз жаныңның арасын түзеу, және өзіңмен өзгелердің арасын түзеу болса, жаратушыдан жәрдем бұйырады. Расында, ішіміздегі жағымсыз сезімдер жиылған орынды босату үшін, біріншіден, олардан арылу қажет. Сонан соң ішіміздегі сол босаған орынды кешіріммен толтыруымыз керек. Аталмыш рухани жаңғырудың мысалы, лас суға толған ыдысты босатып, ішін жақсылап жуып, таза, тұщы суға толтырып, одан өзіңде және өзгелерде пайда алатын су сияқты. Бұл тұрғыда Алла тағаланың мына бір аятын оқығанымыз жөн. Олар ашуларын жұтушылар, адамдарды кешетіндер. Алла жақсылық істеушілерді жақсы көреді. Бақара сүресі 134. Бізге ызамызды, ашуымызды жұта салу қиынға соғып, мұндай ізгі іске жетер жолды білмеуіміз мүмкін. Алайда ішіңе бүгіп жүрген сезімдеріңнен арылуың, Алла қаласа, осы деңгейге жетудің жолы. Ішке жиналып қалған сезімдерден арылудың жолдары түрлі болады. Алайда біз маңыздыларына ғана тоқталайық, өміріңдегі келеңсіз жағдайды немесе оқиғаны айт. Бұл тәсіл көкейдегі ойларды, іштегі сезімдерді шығарып, оларды бүге бермеу үшін қажет. Дей тұрғанмен бұл тұста мән беретін бір мәселе бар. Ішіңді кернеген ашу-ызаңды біреуге айтар болсаң, ол адам адал жан болуы керек. Ол сенің ашуыңды тарқатып, ойыңды түсінбей ашуыңның үстіне ашу қосатын жан болмағаны дұрыс. Болмаса біреуге ойларыңды, сезімдеріңді айтудың орнына бүкіл ойыңды, көзқарасыңды, сезімдеріңді параққа түсіруіңе болады. Содан оны белгілі бір уақытқа дейін бір шетке қоя тұр. Басыңнан өткен барлық жағдай басылған соң, параққа жазғаныңның бәрін оқып, сыннан өткізіп, олардан арылудың жолын ізде. Әр нәрсенің байыбына барып, терең ой жүгіртуге, және терең демалуды, яғни, сезімдеріңді орынды тежей білуге машықтан, денені шынықтыратын немесе бойыңдағы күшті физикалық түрде шығаратын жаттығуларды жаса, жоғары зейінді, зияткерлікті қажет ететін түрлі жаттығуларды орында. Мұндай жаттығулардың арасында өзің ұнатқан, әуестенген жаттығулар болса тіптен жақсы. Жағымсыз сезімдерден арыл. Оларды мүлдем ұмыт. Өміріңдегі келеңсіз жайт немесе оқиға басқа адамдардың өмірінде де болады деп, өзіңді соны бақылаушының немесе куәгердің орнына қой. Өміріңде орын алған жайтты, оқиғаны шаман келгенше болмашы етіп көруге тырыс. Көңіліңе қатты алып, әсірелеме. Бұл жерде мән беруіміз қажет бір мәселе бар. Ол, жағымсыз сезімдерден, ойлардан арылудың жолдары бірнешеу. Оған демалу, ой жүгірту, сүйікті іспен айналысу сияқтылар жатады. Сондай-ақ келеңсіз жайт немесе оқиға орын алған кезде, бір қадам артқа шегініп, яғни тағдырға көніп, терең демалу, көңіліңе жайлы қалыпта тұру, отыру, жату сияқты әрекеттер жатады. Мұндай жағдайда болған оқиғадан кейін келеңсіздіктерден арылудың жолдары бар. Мысал ретінде, дене шынықтыру жаттығуларын жасау,
жағымсыз әсерлерді біреуге айту немесе оларды параққа түсіру сияқты тәсілдерді қолдануға болады. Бұл тұста ескертетін тағы бір мәселе бар. Басыңнан кешірген жайтты, оқиғаны айтқың келсе, ең абзалы, оны айтудағы мақсатыңды айқында. Жеткізгенде тиімді тәсілді таңда. Бір нәрсені басыңнан кешірген кезде, тұлғаңның жетіле түскенін, кемелденіп жатқанын есіңнен шығарма. Ең бірінші, ішіңе бүккен сезімдерді дұрыс тәсілмен шығар. Себебі іштей күйзеліске жол бермеуің керек. Әйтпесе кешірімді болу саған қиынға соғады.